Саламатсыздар ма? Өткен дәрісімізде біздер роботтарды бағдарламалау тақырыбын бастаған болатынбыз. Соған байланысты Arduino IDE программалау ортасы және осы ортада қолданылатын программалау элементтері, негізгі элементтерімен таныстық. Енді сол дәрістің жалғасы ретінде бүгінгі 9-шы дәрісіміздің тақырыбы Arduino негізгі операторлары. Яғни Arduino программалау тілінде қолданылатын негізгі операторларға тоқталатын боламыз. Жоспар бойынша бүгін қарастырылатын тақырыптар шартты операторлар және цикл операторлары. Жалпы кез келген программалау тілінде тармақталушы алгоритмдерді жүзеге асыру үшін шартты оператор қолданылады. Яғни шартты оператор ол бізде if қызметші сөзі арқылы қолданылатын оператор. If операторы салыстыру операцияларымен бірге қолданылады, және ол шартты тексеруге арналған. If операторының жазылу форматы келесі түрде болады. If қызметші сөзінен кейін жақшаның ішінде шарт көрсетіледі. Егер осы жақшадағы шарт ақиқатымен қабылдаса, онда фигуралық жақшада орналасқан әрекеттер тізбегі, яғни операторлар орындалады. Мысалы ретінде қарастыратын болсақ, келесі мысалда көрсетілген if жақшаның ішінде x 120-дан үлкен болса, digital write let pin high. Немесе екі оператор болатын болса, онда жақшаның ішіндегі шарттан кейін фигуралық жақша ашамыз және екі немесе одан да көп операторлар тізбегін жазамыз және фигуралық жақшаны жабамыз. If else конструкциясы бірнеше біріккен шарттарды тексеруге мүмкіндік береді. Кейбір жағдайда, мысалы, кейбір есептерде шартты бірнеше рет тексеру қажет болады, немесе керісінше жағдайда қандайда бір операторлар тізбегін орындау қажет болады. Мұндай жағдайда біз if else конструкциясын қолданамыз. Мысалы, мына мысалдан көріп отырғандарыңыздай, бірінші жағдайда егер жақшаның ішінде шарт, одан кейін фигуралық жақша ашылатта а операторлар тізбегі, яғни бұл жерде қандайда бір командалар орындалуы мүмкін. Одан кейін әйтпесе else қызметші сөзінен кейін б операторлар тобы командалар орындалады. Немесе келесі түрде қолдануға болады if else операторын. Мысалға if жақшаның ішінде шарт қоямыз, одан кейін белгілі бір а операторлар тобы орындалады. Else дегеннен кейін қайтадан шарт қоюға болады. Else if тағы да шарт қоямыз, яғни басқа екінші жағдай үшін тағы да шарт қоямыз, B операторлар тобы орындалады. Else C операторлар тобы орындалады. Яғни осындай бірнеше біріккен шарттарды тексеруге болады. Келесі оператор түрі бұл бізде switch операторы. Switch case конструкциясы бірнеше шарттарға байланысты белгілі бір операторларға көшуді орындайды. Программалау кезінде switch операторы айнымалының мәнін case операторындағы мәндермен салыстырады. Тең мәндер табылған жағдайда сол оператор орындалады. Әрбір case операторларынан кейін break кілттік сөзі қолданылады. Мысал ретінде мына жерде жазылу формасы көрсетілген switch қызметші сөзінен кейін жақшаның ішінде кілттік мәнді береміз. Мысалға var. Одан кейін case осы кілттік мәнге тең келетін бірінші мән. Егер мына жақшаның ішіндегі мән мына жердегі label 1-ге тең болса, онда бірінші оператор орындалады. Әрбір оператордан кейін break қызметші сөзін жазамыз. Екінші case егер кілттік сөздің кілттік өрнектің немесе айнымалының мәні екінші лейбл 2-ге тең болса, екінші оператор. Оператор немесе операторлар тобы болуы да мүмкін. Break қызметші сөзін қолданамыз. Осылайша case деп ары қарай бірнеше рет жалғастыруға болады. Одан кейін default қызметші сөзінен кейін бұл мәндердің ешқайсысы сәйкес келмеген жағдайда, онда default қызметші сөзінен кейінгі операторлар тобы орындалады. Бұл бізде
тармақталушы алгоритмге байланысты айтып өттік. Ендігі жерде есептер шығаруда болсын, қандай да бір әрекеттерді орындауда болсын, қайталанатын әрекеттерді көрсету үшін біздер әдетте қайталанушы операторлар немесе цикл операторларын қолданамыз. Осы цикл операторларының Arduino-да үш түрі қолданылады. Біріншісі ол for операторы. For конструкциясы фигуралық жақшада орналасқан операторлар блогын қайталап орындау үшін қолданылады. For операторынан кейін жақшада бастапқы мән, шарт және қадам көрсетіледі. Мысалы, міне жазылу форматы көрсетілген for, одан кейін бастапқы мән көрсетіледі, нүктелі тұр, шарт қойылады, яғни шарт деп отырғанымыз соңғы мәнге дейін тексеру. Одан кейін барып increment деп тұрғанымыз бұл жерде қадам, яғни қадамды қаншалықты арттырамыз немесе кемітеміз. Одан кейін фигуралық жақшаның ішінде операторлар тобы орындалады. Шартты өрнек жалған мән қабылдаған кезде цикл жұмысы аяқталады. Мысал ретінде светодиодтың күңгірттенуін қарастыратын болсақ, void setup негізгі функциясының ішінде баптау қажет емес. Одан кейінгі void loop функциясында біз for цикл операторын қолданамыз. Яғни бастапқы мән i 0-ге тең, одан кейін i кіші немесе тең 255 деп тұрғанымыз бұл шектік мән. Шектік мәнді көрсетеміз, яғни i-дің мәні 255-ке дейін артып отырады. 255-ке келген кезде біздер циклдың орындалуын тоқтатамыз. i++, яғни i параметрінің мәнін бірге арттырып отырамыз. Одан кейін analog write pvm pin деп отырғанымыз, ол бізде басында 10-ға тең деп сипаттап кеткен болатынбыз. Осы мәнді i-ді, яғни меншіктетеміз. Одан кейін 10 миллисекундқа кідірту орындалады. Осылайша i-дің мәні артып отырады. Яғни светодиод бірте-бірте i-дің мәні артқан сайын күңгірттене бастайды. Күңгірттеніп 255-ке жеткен кезде бізде цикл тоқтайды. For операторы басқа тілдерге қарағанда ыңғайлы болып келеді. Мысалы, мындағы шартты өрнек және цикл параметрі кез келген тип болуы мүмкін. Бұл кейбір стандартты емес есептерді программалауда тиімді болып табылады. Сонымен қатар, цикл жақшасында арифметикалық өрнек те болуы мүмкін. Мысалы, for int x-тен 2 бастапқы мән, x кіші 100-ден, яғни шегі, соңғы мән және x тең x көбейтілген 1.5 деп қадамды өрнек түрінде де көрсетіп кетуімізге болады. For циклын қолданып, светодиод жарығын азайту және көбейту мысалы. Светодиодтың жарығын азайту, көбейту мысалында біз for циклын қолдана аламыз. Бұл жерде i-дің бастапқы мәні 0-ге тең, шартымыз i әзірге минус 1-ден үлкен бе деп қоямыз, және i-дің қадамын x-ке арттырып отырамыз. Одан кейін светодиодтың жарығы біртіндеп азаяды, сөйтіп шектік мән 255-ке келген кезде x-тің мәнін минус 1-ге меншіктетеміз. Одан кейін бізде уже i-дің мәні қайтадан арта бастайды, яғни жарық қайтадан көбейеді деген сөз. Арасында 10 миллисекундтық кідірту операторын қолданамыз. Келесі цикл операторының түрі ол бізде while операторы. While цикл операторында жақшаның ішіндегі шартты өрнек жалған мән қабылдағанға дейін операторлар тобы қайталанып орындала береді. Жазылу формасы while қызметші сөзінен кейін жақшаның ішінде шартты өрнекті жазамыз, және егер осы шартты өрнек ақиқат мән қабылдаса, онда белгілі бір операторлар тобы орындалады. Шарт жалған мән қабылдаған кезде цикл орындалуын тоқтатады. Мысал қарастыратын болсақ, міне, while жақшаның ішінде белгілі бір шарт қоямыз, қандай да бір әрекетті 200 рет орындау. Одан кейін цикл параметрінің мәнін бірге арттырып отырамыз, яғни осылайша
Бұл цикл бізде 200 рет орындалады. Тағы бір цикл операторының түрі ол do while операторы. Бұл цикл операторының жұмысы while операторымен бірдей, тек қана айырмашылығы бұл жерде шарт соңынан тексеріледі. Сондықтан операторлар ең болмағанда бір рет орындалып үлгереді. Жазылу формасы, яғни do, қызметші сөзінен кейін фигуралық жақшада цикл денесінде орындалатын операторлар тізбегі, одан кейін while қызметші сөзінен кейін жақшаның ішінде шартты өрнек беріледі. Мысалы, датчик тұрақтанғанша күту қызметін осылай do while операторының көмегімен көрсетуімізге болады. Цикл операторларын қолданған кезде кейбір командаларды орындау барысында, кейбір есептер шығару барысында циклды белгілі бір қадамнан кейін үзу қажет болады, яғни тоқтату қажет болады. Мұндай жағдайларда біздерде break және continue операторлары қолданылады. Break операторы do, for немесе while операторларының шарт нәтижесін күтпей-ақ шығып кету үшін, яғни циклды белгілі бір жерінен үзу үшін қолданылады. Мысалы, келесі мысалда қарап отырсақ, цикл бізде 255-ке дейін орындалады. Ал датчиктен сигнал болған кезде циклдан шығып кету үшін біздер шарт қоямыз. Шарт қоямыз, егер осы шарт, яғни сигнал болса, онда X-ті 0-ге теңестіріп, break операторын қолданып, циклден шығып кетеміз. Continue операторы циклдың кезекті қадамындағы операторларды өткізіп жіберетте келесі итерацияға көшеді. Яғни келесі қадамға көшіп кетуді білдіреді. Мына жерде мысалда continue операторының қолданылуы көрсетілген. Одан кейін return кілттік сөзіне тоқталып кететін болсақ, функцияның орындалуын тоқтатып, оның мәнін қайтару үшін қолданылады. Жалпы return сөзі мән қайтаруда бізде қолданылады. Мысал ретінде функцияда, мысалға, датчик мәнінің шеткі мәніне жетпегендігін тексеру үшін return сөзін осылай кілттік сөзін қолдануымызға болады. Яғни, егер analog rate 400-ден үлкен болса, онда return 1-ді қайтарады, әйтпесе return 0-ді қайтарады. Келесі сабағымызда біз функциялар және кітапханалардың қолданылуы туралы тоқталып өтетін боламыз. Бүгінге дәрісіміз осымен аяқталды. Қолданылған әдебиеттер тізімінен қосымша ақпараттарды қарай аласыздар. Назарларыңызға рахмет.